Шеберлік сағатын кәсіби мамандар жүргізді. Мұнда қатысушылар мобилография, копирайтер, дизайнер, таргетолог бойынша шеберліктерін шыңдады. Яғни мәдениет қызметкерлері курста СММ мамандар үшін негіз болатын әлеуметтік желіде парақша жүргізу, контент дайындау сондай-ақ қызықты әрі пайдалы жазбалар жазуды үйренді. Жалпы көңілімізден шығып жатыр көп деген білмейтін нәрселерімізді үйреніп, мынау енді ұялы телефон енді бізге қазір зат нәрсемес қой, дейтұрған мүлде білмейтін нәрселеріміз көп екен, соның ішіндегі мана камерамен жұмыс жасау, фотоға қалай түсіру керек, бұл туралы кереметтей мәліметтер алып жатырмыз, ұнап жатыр. Жалпы осындай жиындардың көп болғанын алдағы уақыттарда ұйымдастырып тұрғанын қалаймыз. Жалпы енді өзіміздің жұмысымыз енді бұқаралық ақпарат құралдарына өзіміздің жасаған жұмыстарымызды бәрін жариялап отыру керек, халыққа жеткізу керек. Сол мақсатта енді көбіне соны пайдаланамыз, соған керемет пайдаласатын дүние екен. Шараның басты мақсаты мамандардың өзара тәжірибе алмасуы. Ұйымдастырушылар мұндай шеберлік сағаты СММ мамандарының арасында алғаш рет өткізіліп тұрғанын айтады. СММ мамандары арасында бірінші рет өткізіліп тұр. Өйткені қазіргі таңда барлығы да әлеуметтік желіге, газеттен гөрі әлеуметтік желіден бірінші оқырмандар болсын, көрермен болсын, бірінші оқырмандар әлеуметтік желіге баса назар аударады. Сондықтан шағын, креативті, сапалы суретімен беруге тырысамыз. Жалпы бүгінгі СММ мамандар арасындағы шеберлік сыныбының мақсаты өзара тәжірибе алмасу, және де СММ мамандарының жаңағы спикерлері арнайы тапсырма береді, соларды өз дәрежесінде өткізіп, бір-бірімен тәжірибе алмасып, үлкен бір өздеріне бір қажетті дүниелерін алады деген сенімдеміз. Шара соңында қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталды. Ақмарал Бейсенбаева, Нұраман Самиғоллаев, жаңалық қызметі.